суретке түсіп алайық. Мәңгілікті естелік. Ал енді құрметті ағайындар, төрлетіп отыр едіңіздер, сіздерге ән шашу қабылдаңыздар. Мұнау жұрт, қазақ,
тірнектеп тиін тебен жинасам, бұл кісі керемет сөздерді келешекке қалатын, ұрпаққа қалатын сөздерді жинастырған, мұраға қалатын нәрселерді жинастырған. Бұл енді талант дейміз бе, не дейміз бұны? Керемет нәрсе бұл адамның бір жақсы бір қасиеті ғой. Бұны ағамызды Сара жеңешемізді біледі ғой бұл жұрттың бәрі. Сол кісі Мәттахан қайнын деп айтатын. Мәттахан қайнын деп. Сонда Мәттахан деген сөз ұқыпты деген сөз ғой. Мәттахан деген парсының арабтың сөзі ғой бір. Сол ұқыпты деген ұқыптылықты. Енді кім ол елімшілдардағы өздерінің ғашықтығын қыздарына жазған қатын сақтайды. Ол қыздардың қатын, ол қыздардың жазған қатын сақтайды. Кім сақтайды? Ешкім жоқ қой енді. Кім суретін сақтайды өздері? Кішкентай бала кезде бірінші класқа барған сурет, әр жерде қалды ғой біздің суреттеріміз бәрі. Енді соның бәрін жинақтап, тірнектеп сақтау бұл кісінің кішкентай кезінен бойына сіңген нәрсе ғой. Армияда жүргенде қыздарымыз армияда жүріп сақтаған шығармадан. Қыздардың жазған аттарын, суреттерін, оған оларға жазған өзінің аттарын, бөлімдерін. Керемет нәрсе ғой. Мен бұл кісі оқыған 23-ші разрезде екпінді 7 жылда детдом мектебі деген болған. Детдом болған сол жерде детдомнан қалған Ворошиловка городтан алып келген болса, жақтан алып келген детдомның балалары жатқан оқыған мектепті кейін олар көшіп кеткеннен кейін ауылға берген ғой. Сол жерде оқыған бұл кісі. Осы мен 25-ші жылы мектепке барғанмын. Сол кездегі жаңағы футбол ойнайтын адам, жаңағы волейбол ойнайтын адам, сол кездегі суреттерді сақтап тұр, сол кездегі ағайларымыз сақтап тұр суреттерді. Таңғалдым мен бірінші болған кезде. Бұрын соңды еш жерде көрген емеспін, ешкімнен көрген емеспін. Тарих қой тарих. Жаңа бір қарындасымыз айтып кетті ғой, бұл кісі энциклопедия тарих деп. Шын мәнінде де кішкентайынан бұл кісі тарих болған. Ол талант. Бұл енді үлкен қымбат қазына. Мына ішінде керекті ғылым білімде бардың ішінде, тәрбиеде бардың ішінде. Мына Қытайда бір жапырақ жазып жазылған қағаз, хат, бірдеңелерді сақтап қой деген, тастамай деген жерде жүр. Бұл 30 жылдан кейін алтын болады деген. Шын мәнінде мынау жаңағы мен бұл кісі елуге келген кезде мен арна өлең жазғанмын, арна өлең оқыдым. Соны көріп өзім таң тамаша қалдым, керемет өзімді ұнады, өзімді көшіріп алдым. Сонда енді сондай ұқыптылық, сондай мәттахандық, сондай бойына сіңген қасиет бар адам қасымызда жүреді. Сондай таланттарды біз бағаламаймыз ғой. Осы жақсы адам жанында жүретін бір сериялар болса осы телевидениеде жазып жұрмақтарда сондай жанында жүр жақсы адамдар. Шын мәнінде де жанымызда жүр осы керемет жанды адамдар. Дүниеге ешқашан қызықпаған осындай маржан білгенге маржан нәрселерді жинаған адам. Бұндай адамдар сирек. Миллионнан мыңнан бір ма, миллионнан бір ма сондай адамдар ғой бізде. Сондай нәрселерді жаза береміз, шығара береміз келесі ұрпақтарына. Бәрекелді Алла, сіздерге де творчестволық табыс тілейміз.